Бүгін Таразда Нұротан партиясы Жамбыл облыстық филиалының 23-ші есеп беру және сайлау конференциясы өтті. Оған 300-ге жуық делегат қатысты. Тізімде партия хатшысы Қаныбек Жұмашев та бар. Жиында үздік бастауыш партия ұйымы байқауынан топ жарғандар марапатталды. Облыстық байқаудың екінші кезеңінде 31 бастауыш партия ұйымы бақ сынасты. Бүгінде бастауыш ұйымдар қоғамдық тұрмыстың түзеуі үшін аз кем жағдай жасауда. Олар Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне және аз қамтылған отбасыларға мүмкіндігі шектеулі жандарға көмек беріп келеді. Партиялық жобалар шеңберінде көптеген жақсы істерді жүзеге асырады. Байқау қорытындысы бойынша Тұрар Рысқұлов ауданының Жарлысу бастауыш партиясы ұйымы бірінші орынды еншілесе, Талас аудандық Шолақтау партиясы екінші орынды қанжығалады. Ал Жуалылық Бауыржан Момышұлы партиясы үшінші орында місе тұтты. Өз кезегінде партия хатшысы жергілікті бастаушы ұйымдардың ілкімді істеріне ризашылығын білдірді. Сондықтан бұл жұмысқа белсенді қатысқандар үшін сіздерге баршаңызға шын ризашылығымызды білдіреміз. Бұл бекерден бекер жұмыс емес. Бұл сайып келгенде ар жағында біздің партияның келбетін, оның абыройын көтеретін жұмыс. Ана сіздердің жіберіп атқан жүздеген альбомдарыңыз, ана жұмысты жасалып атқан әртүрлі фотолар бар, ішінде материалдар бар. Соның барлығы бізге сол ауданда өңірде болып жатқан жұмыстар туралы мағлұмат береді. Біз сол партиямыздың өзінің идеологиясының сол түкпір-түкпірге әрбір ауылға жетіп жатқандығын көріп, бізде соған баға беріп отырмыз. Бұдан кейін партияның 23-ші есеп беру және сайлау конференциясы өткізілді. Яғни Нұр Отан партиясының 2 жылдық жұмысы қорытындыланып, алдағы міндеттер жіпке тізілді. Жиында сандық технологияларды дамыту және мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауын тиімді іске асыру бойынша атқарылатын жұмыстар жайы қарастырылды. Мәселен, биылғы жылы партиялық жоба шеңберінде 1300-ге жуық оқушыны қамтитын 12 тегін IT сынып ашылды. Ал облыс басшысы бұл ауқымды шараларды атқармас бұрын, мен өз облысымның әлеуметтік-экономикалық дамуына қандай үлес қосаламын деген сауалға жауап іздеу керек екенін атап өтті. Тұрмысқа қатысты міне 4 мәселені айтатын болсақ, ауыз су, газ, электр жарығы, кәріз дейтін болсақ, олардың бәрін толығымен бізде қазір бүгінгі таңда талдауы бар облыс бойынша. Қай жерде қашан не істелу керек? Жоспар нақты индикатор. Оның ішінде де айта кетуіміз керек, барлығы да республикалық бюджеттен емес, облыс бюджеттен де жаңа мәселені шешу жағын қарастырып отырмыз. Бұны айтып отқандағы мақсатым, мына қатысып отқан мындағы мына ауданнан келген біздің партияластар, аудандық филиалдың өкілдері. Осындай тірлікті міне облыстың деңгейінде біз мынаны қалайша айта қарасақ, сіздер де ауданның деңгейінде мынаны қарап, өз деңгейлеріңізде де осындай шешетін мәселелерді анықтауға болады. Соны анықтап, егер де соған қатысты сол ауданның көлемінде жұмыс істейтін болсаңыз, онда сізбен біздің жолдауды орындауға қатысты нақты атқарған жұмысымыз болады. Келелі жиын соңында Нұр Отан партиясының Жамбыл облыстық филиалы саяси кеңес пен бақылау тексеру комиссиясы жаңа құрамды сайлады. Аят Асқарбекұлы, Мадияр Серік, Шыңғысхан Кенесхан, Жетшет Ньюс.